Karakat, өткен жылғы құнан бәйгелерде көзге түскен тұлпар. Мәселен, Дүмұхамед Қонаев атамызға арналып берілген ас бәйгеде 75 құнанның ішінен бірінші келіп, сол жердегі көпшіліктің қошеметіне бөленді. Иесі Төребек Құрманғалиев. Бүгін біз Төребек ағамыздың атқорасына келдік. Мұнда қарақаттан бөлікті тұлпарлар бар. Ассалому алейкум. Ва алейкум ассалам рахматуллах ва баракатуһ. Балдарыңыз қалай? Балдарыңыз аман есен? Аман, аман. Өздеріңіз қалай? Сәлеметсіздер. Қалайсыңдар? Иә. Қалайсыздар, аман есен? Жақсы, аман есен. Иә. Иә, қарақатты көруге түсіруге келдіңіздер ғой. Иә, иә. Иә, келіңіздер, түрлі өтіңіздер. Мінекей. Иә. Қош көрдік. Енді ұлтыр қарақаттың шабысын көрдік, білдік. Енді сол тұлпарды жақыннан танысақ деп ниеттеніп келдік. Дұрыс, дұрыс, дұрыс. Міне бізде қазір енді міне маусым басталды ғой, Алла қаласа. Соған дайындықта, аттардың бәрі дайын. Көрем десеңіздер, жүріңіздер. Қазір дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Жүріп жатыр. Жақсы, жақынырақ танысайық. Жүріңіздер. Ал сәкен, қарақат баздың төрінде тұр арғы жағында. Ал енді оған дейін міне аттар бар, міне таныстырып өтейін. Мынау Баян деген байтал Россиядан келген. Алла қаласа дайын, бұйырса қосылады. Құнан ба бұл? Құнан бұл, құнан да. Құнажын, ұрғашы ғой. Дайындықта екі айдан аса мініліп жатыр. Алла қаласа қосамыз бұйырса. Бәйге сынақ көрген жоқ па? Жоқ, әлі көрген жоқ. Бірінші рет түседен бұйырса. Бәйге көп қой, Алла қаласа. Аяқ алысын бағамдық көрдіңіз ба? Былай көріп жатырмыз, шауып көріп жатырмыз, жақсы. Көңіліңізден шығып жатыр? Шығып жатыр. Шығып жатыр. Жақсы, келесі тұлпарға өтейік. Мына қораңыз қанша атқа арналған? 15 аттыққа қора дайындалып тұр. Дайындалып жатқан аттың саны қанша? 10 ат. 10 ат дайындалып жатыр. Ал сәке, мынау қол тума. Биыл 3 жаста. Былтыр шапты, жақсы результат көрсетті. Алла қаласа, бұ да дайындықта тұр. Бұйырса, биыл енді бәйгі көп деп жатыр, көреміз. Бұған қандай ат бердіңіздер? Үміт. Өзінің паспорттағы аты Infinity. Бірақ біз өзіміз қазақша атап қойып қойдық үміт деп. Үміттеріңізді ақтасын үміт. Рахмет, рахмет. Былтыр шабылды деп айттыңыз? Шабылды, шабылды. Бір рет Балқашта бір келді, одан кейін осы Алматыда екі рет 3-4 келді. Иә, бірінші бәйгелерімде 3-4 келді, одан кейін 3 келді, одан кейін бар Балқашта бір келді. Бұйырса биыл топ бәйгеден көреміз ба? Биыл Алла қаласа. 3 жасар ғой енді. Былтыр құнан болды. Иә, Алла қаласа. Жақсы. Мына өзіміздің қолтума байтал. Құнажын. Құнажын байтал. Иә, құнажын байтал. Бұ да дайындықта тұр Алла қаласа. Бұл енді тайында көп жүгірді. Иә. Енді бір болмаса да басқа нелер келініп жүрді жаңа призовойларға. Алла қаласа, биыл құнан, құнажын, қолтума. Құнан болсын. Қолтума. Таза. Әкесі де таза, шешесі де таза. Әкесі атақты Аққұйрықтың қызы. Иә. Баяғы Алакөлдің 90 жылдығында жібітқан әкесі. Соның жолын берсін деп отырмыз енді. Шеше жағы қандай бұның? Шеше жағы Россиядан келген. Иә, паспортымен шеше. Шешесі ана жаңа көрдіңіз ғой, туып тұр. Сол міне осының несі. Оны да көреміз қазір. Көріңіз. Мынау сәке неден? Англиядан келген таза. Алла қаласа дайындықта бұ да. Бұл 5 жасар, міне 5-ке шықты биыл. Аламан. Аламан, бұйырса. Бірінші енді топты көрсек деп отырмыз. Көреміз енді. Аяқ алысы бәрі жақсы. Кеше мен тауға шығып келді, жақсы тұр. Қашан келді сізге? Биыл бір жылдан асты ғой, бір жылдан асып кетті уже. Былтыр шапқан жоқ па? Шапқан жоқ. Былтыр күзге қарата бір топ бәйге қостық. 6 болып қалды, содан кейін міне биыл енді көреміз. Былтыр несі қоңын төмен болды. Қымбатты көрермендер, көрдіңіздер, біз танысып жатқан тұлпарлардың көпшілігі деп айтсақ болады, шет мемлекеттерден келген. Мәселен, мынау Жадыра есімді байтал Англиядан келген. Таза Англиядан келген. Енді бұйырса, мына аға алманның алды болсын дейміз. Аумин, рахмет. Одан кейін ары қарай тайыма тұрған? Жоқ, бұл да Құнажын. Бұл да Аққұйрықтың баласы, қызы. Бұл да Құнажын. Құнажын байтал. Құнажын байтал. Екі. Бұл да Алла қаласа дайындықта тұр. Бұл да жұмыс істеп тұр, Құда қаласа. Биыл енді бәйгі көп қой, Алла қаласа дайындап жатырмыз. Қайдан бері мініп жатсыздар? Декабрьдің 15-нен бастадық қой. Барлығын? Барлығын, декабрьдің 15-нен бастадық. Тауға, құмға мінілді? Бәрінен өтіп жатыр ғой. Қазіргі уақыттағы мына сұраққа жауап беріңізші. Кейбір атбегілер мысалға
көп жаттығу жасамайды. Тауға мінбейді, құмға мінбейді деген секілдіше. Жалпы ипподромға барады, жаңа тынысын ашады деген секілді андай ауыр жұмыстар бермейді. Байқағаным енді көпшілік атбегілер 2-3 ай мініп бұл жігіттерін қатырып жатады. Жалпы ипподромда дайындалған атпен осы сіздер секілді тауға мінген аттың айырмашылығы қандай болады? Тауға мінген аттың енді менің өзім түсінігім бойынша біріншіден бұның аяғы қатады. Бұлардың бәрі де жүйрік қой, былай қарап отырсаң барлығы ат жүйрік. Аяғы қатады, сіңірі қатады, аяғын бермейді ертең бәйгеде. Бұдан кейін дыханиясын ашасыз, жаңағы айтып отқан сіз айтқандай. Дыханиясы ашылса, аяғы мықты болды. Бұдан кейінгісі бабы мен бағы екеуі келіп тұрса ұтасыз. Енді сіз қанға қарайсыз ба, жоқ бітіміне қарайсыз ба? Мен денесіне қараймын, бітіміне қараймын. Бітімі жақсы аттың қаны мықты болады, есіңізде болсын. Ал мына сұраққа жауап беріңіз, қайтып таңдайсыз атты? Енді көресіз ғой, қараған кезде көресіз ғой, шоқтықты, арт жағы кең, мына ал төсі кең, нелерін бәрі, жүйрік ат өзі бөлек қой. Мысалы мына қазір құнан дейді, қазір қараңыз, шоқтығын өзі қазірде үлкен аттың шоқтығы сияқты болып тұр, қарап тұрсаңыз. Белі қысқа болып тұр? Белі қысқа, бел ұзыны да жақсы, бел ұзының қот ұзын дейді. Тастағанда қотпен отырады, бел ұзындікі. Енді мыналардың белі қысқа. Енді бала ғой бұлар, өсетін шығар. Шешесінің белі ұзын еді, әлі әкесіне тартып кетті ғой деймін. Жақсы, келесі тұлпарларға өтейік. Жүріңіз енді. Мына сіз айтқан бие ма? Мынау бие жаңа мен айтқан сәке, мынау міне туып отыр, құлыны бар, құлыны жатыр ма жанында? Ә, жатыр екен. Мына әкесі тазаған мына құлын. Былтыр құн сатып алып кетті, жанымызды қоймай сатта сатты деп жігіттер. Мына биылғыға да құда түсіп тұр енді. Айттық қой, өссін аман болсын, көреміз. Бұл бие қашан бар сізде? Мен өзім Россиядан алып келдім, неден Татариядан алып келдім. Паспортыммен. Құлын ұрғашы екен? Құлын ұрғашы. Қанда айғыр саласыз, сондай құлын береді. Қарасасаңыз қара түседі, былтырғы құлынды қара. Қара бураға түсті, қара берді. Биылғысы мына жирен түсіп отыр. Жирен айғыр қостыңыз? Жирен айғыр, иә. Жақсы, құлының қызғанып тұр екен, ары қарай өте берейік. Ал сәке, мынаны ашып жіберіңіз. Мынау атақты өзіміздің жүйрігіміз осы недегі желқара. Иә. Бұл да Россиядан келген. Былтыр үш рет жүгірді. Біріншісінде Павлодарда чемпионатта 4 боқ болды, 5 болды бірақ. Біз оны не қылмадық. Павлодарда 5 болды, бірақ не жаздырған жоқпыз. Одан кейін Торғайда 2 болды. Одан кейін алтын дәнде мына ненің Қызылордада 1 болды. Қымбатты көрермендер, кешіріңіз аға, сөзіңізді бөлейін. Қымбатты көрермендер, мына осы желқара деген сәйгүлік осы қорадағы атақтылардың бірі. Ағамыз айтып отыр, Ахмет Байтұрсынов атамызға арналып берілген ас бәйгеде міне екінші келген. Ол жерде де енді мықты аттар қатысты деп біз айта аламыз. Сол жерде үздік болды. Одан кейін Қызылордада бірінші келді. Бұйырса қазір дайындалып жатыр. Дайындықта, Алла қаласа. Сөт енді майға қарай ма, апрельдің ортасында ма түсіреміз бұйырса. Бәйге. Бұл да тауға барып келіп жүр. Ол міне бұл да кеше барып келді ғой. Кеше бұл да келді. Алты ат барды ғой кеше. Барып қайттық. Ал сәкен, мынау өзіміздің атақты қарақат байталымыз төрге қойып қойды осы. Қанші да төрде тұрсын. Иә. Қонаев атамыздың бәйгесінде 75 құнан ішінен жеке дара келді. Өздеріңіз көрдіңіздер. Міне, қазір Алла қаласа дайындықта. Бұйырса, биыл көрсетеді жар өнер үш. Биыл былтыр құнажым болды, биыл үш жасар. Алла қаласа көреміз енді. Енді аға, осы қарақат туралы әңгімені сыртта жалғасақ қалай болады? Болады, болады. Аға, жануардың бітімін бөлу екен, тіл көзден аман болсын. Мен қырғыздың жүйрігі қара қызға ұқсап тұрмын. Ұқсай ма? Ұқсайды. Өте жеңіл байтал ғой. Бұйырса, топқа кіресіздер ғой. Алла қаласа, бұйырса. Бұның енді әкесі жағы Қайторг, шеше жағы Эпиндиге барып тұр ғой. Прямо почти жақын тұр Эпиндиге. Бұны анау меркіде Нұрмат деген інім бар, білесің шығарсыз. Иә, иә. Сол жігіт предлагать етіп, иә, Алла разы болсын, аға мынаны алыңызшы, мықты байтал деп. Иә, сол Нұрматтың арқасында бізге келіп түсті. Аллаға шүкір.
салган жерден келип тур. Аны кымбатты көрөмөндөр агабыз айтып өттү. Шишеси AP Indy'nin tuxumu dedi. Evet. AP Indy degen de Amerika'dagı ataqtı ayğırlardın biri bolğan. Endi odan tüskün qulumdardın barlığı uşqur bäygilerdin aldı bolğan. Solay qoy aga. Solay, solay, dırs ayta. Endi qarañız aga. Qazirgi uaqtta mana özleriñiz körüp tursız AP Indy'nin tuxumu, Qaytortun tuxumu dep aytıp atırıq. Jağın qaşıqtıqqa şabatın, uşqur bäygilerge şabatın attardı biz Alamanğa dayındap otırıq. Бұрын ондай үрдіс жоқ еді. Дайындығы келсе шабады ғой. Аламанға да шабады. Енді бұл байқысты бүгін көреміз ғой енді. Топтан бастаймыз. Топ жақсы өтіп атса, күзге қарата Аламанға да жібереміз. 21 км, 25 км тарту мүмкін. Атады енді. Дайындығы дұрыс болса. Енді кейбір атбегілер айтады ғой. Мүмкіндігінше енді өнінде Аламанға қоспаған абзал дейді. Иә. Енді жағдайына қарайсыздар ма? Жағдайына қараймыз, жаңағы топтан қалай болады. Байқаймыз ғой соны. Топтан жақсы өтіп атса, қоя қоямыз. Топтан кейін. Келесі жыл тағы өмір бітіп атқан жоқ қой. Иә. Биыл 3 жасар Гладкеге салсаңыз да болар еді. Оны онша біз Гладкеге құмар емес біз. Аламан деп. Шүкір бәйгеге де салуға болады. Болады, шүкір болады. Скорость жақсы, мықты. Өзі жеңіл байтал. Негізі тексеріп көрдіңіздер ғой. Бұған дейін қарақат қанша бәйгеге қатысты? Негізі қанша километрге дейін шабады? Қазір енді 16-18 топ болып отыр, соған шабады ғой, бірақ құнанды 11 км шапты ғой. 11 км ойланбай шауып тұр. Тың кеп тұрды. Енді қарақат бәйгенің алды болып жатыр. Сат деп келгендер болды ма? Болды. Сат деп атқандар болды. Оған енді шауып тұрғаннан кейін қимаймыз. Иә. Өзіміз шабайық деп. Қанша берді, егер құпия болмаса? 25 мың доллар берді, бермедік. 15 мың берді, 20 мың берді басқа жігіттер. Ең көп берген 25 мың доллар берді, бермедік. Мына қымбатты көрермендер, жүйрік қарақатты 25 мың доллар, яғни 10 миллион теңгеге сат дегендер болған. Енді ағамыздың өзінің қызығушылығы бар. Иә, дұрыс. Атқа деген құмарлығы бар, сатудан бас тартып, міне өзі дайындап отыр. Бәйгенің алды болсын аға. Рахмет, рахмет. Енді бұдан басқа да сіздің бұған дейін шапқан жылқыларыңыз бар, айғырларыңыз бар. Рұқсат болса соны көрейік. Болды, болды. Аға, енді өзіңізге ең жақын тұлпардың бірі осы қарабура дей аламыз ба? Иә, бұл өзі неден аукционнан келген, Франциядан. Енді қазір байқұстың аяғында несі бар, нагрузкасы бар. Бие тоқтатып жатыр, бірақ несінде жақсы шапты. Нарынқолда Талкизден таласып екі болды, одан кейін Талдықорғанда бір болды, жеке келді Талдықорғанда. Бұдан кейін жаңа ғана Майра апамыздың бәйгесінде екі болды, сол жерде аяғы нагрузка болды. Сонымен тұр қазір енді. Производитель болып бие тоқтатып жатырмыз. Тұқымы қандай? Тұқымы жаңағы неге Данцигке барады екен. Мықты, линиясы мықты бұның. Жақсы, бұйырса алдағы уақытта шабуы мүмкін. Шабады. Алла қаласа, енді емдеп қойдық, қазір бие тоқтатып жатырмыз, Алла қаласа. Көреміз. Бірақ енді бұның скорысы өте қатты. Бұл енді анандай бас бермейді. Оған қарағанда ана қорқады. Қызуғанды ғой. Қызуғанды. Несі аяқ сынып кетуі де мүмкін. Енді қазір бие тоқтатып жатырмыз. Негізі жылқы жануары қанша жасқа дейін шабады? 10-12 жастағылар бәйгі ұтып жатқандар бар ғой. Өзіңіз шаптырып көріп бердіңіз? Жоқ, ондай жоқ деп. Бізге сол 6-7 жас қой бізге. Негізі атбегілер айтады ғой. Жылқының жасы ұлғайған сайын денесі ауырлайды дейді. Жоқ ол. Кім біледі енді? Бірақ сүйегі қатады ғой, мықты болады ғой. Сүйегі қатады ғой. Сүйегі қатады ғой. Былай қарасаңыз енді ол кезде жа мысалы 8-9-10 жасар аттарды қоссаң қорықпайсың ғой. Аяқтары мықты, сүйектері қатқан, жетілген мысалы. Біз енді ерте қосамыз да ерте қорқамыз ғой. Бұрын айтылған сындар қазіргі жылқыларға келе ме? Қазіргілер қанға қарап отыр ғой, көрдіңіз бе? Қанына қарайды ғой қазір, бұрын сынына қарамайды, қанына қарайды қазір. Бірақ енді қанда болу керек сында, экстерьер деп қоямын ба? Сын. Иә. Бітімі, иә? Бітімі. Бітімі жақсы келген атты өзі, мен өз ойым бітімі келсе қанда жақсы болады деп ойлаймын мен өзім. Енді әркім әрқалай ойлайды ғой. Мысалы қарақатты көрдіңіз ғой, бірінші денекте тұрғанда алған кезде бір бел ұзын,
Bütün Sümreyip Ağa talay adamlar almaydı mısın? Acaba çıktı gördünüz bölük, başı bölük. Hmm. Allah aşkına, boyun jasıp duradık mı canım? Ama tıkır ürmenler mi? Körtpürsüzler, ağamızın atı korusunda türlü zıqlar var, tulparlar var. Onun sırtında Bulgora'da biyeler de var. Asıl tıkımda ağılsın biyeler var. Yani biz körtüp duruk. Soların canına varayık. Varayık, sol köreyik cümüzde. Ama korangızdağı koltuğuma jılqılardı gördük, kunandardı gördük. Solar tuğan biyeler mi, başka mı? Solar tuğan mı? Evet, solar tuğan. Bırak bir evinin çeşesi jağı ölüp kaldı, tuğamay. Aytın mı sizce jağı? Mınalar endi, bunların bär bayge şaup ayaktan kalgan atlar. Ayaktarında kişken nesi var. Endi bunların bär, jağı ne boladı, aygırga toxta batır bär. Allah kılası, ana-anı buaz. Ну Англиядан келген бие, буда тор бие. Бие тор бие. Тоқтап тарды бие. Тақтай келе. Сол мына Алла қаласа енді осылардың құлын жүгіртеміз, қолтума. Осы жерде бір сұрақ қояйын сізге. Жалпы сырттан әкелінген ат пен қолтума жылқының қандай айырмашылығы болады? Мен түсінігім бойынша сырттан әкелгендер витамин жеген, әптен дамыған. Bizde onda yok koy biz. Altta yenesin canına koş şubresin alırız. Ha, cürü batır bol, can burada orunat, sıkka orunat, suğuk orunat. Ha, çetelde onda yemiz koy. Balaşa bakat bol. Socağından utat de, özüm oyum indi. Her gün o yer kadar koy. Al eğer de del sol siyahtı kütümcazsak? Onda, onda, onda mıhtı bol adı. Yeah, onda mıhtı bol adı. Onda kütüm, casamayımız koy biz. Özüm biz. Şimdi ötken jılgı baygelerde körüp jürmüz. 35-40 şağırımdık baygelerde. Осы қолтума жылқылардың жұлдызы жан деп айтсақ болады. Болады, дұрыс айтасыз. Демек, осы Қазақстанда туған жылқылардың да сырттан әкелінген жылқылардан енді артық болмаса кем болмайды. Болмайды. Енді мысалы қараңыз, мыналардан туса, иә, мына. Мыналар мысалы тазаған ғой, бірақ қолтума бұл да ыстық суықтың бәрінен өтеді ғой. Көрдіңіз бе? А шетелден келген ондай емес қой. Әлі сіз бізде не тау-тасқа саламыз. Шетелден келгендер арықтан өтпейді ғой. Кішкентай судан өтпейді мысалы. Ол жақта мен болдым ғой, көк көмбек, майса, тап-таза, бір не жоқ. Аяқ сүрінеді дейтін жер жоқ. А бізде өзіңіз білесіз, тау-тасқа саламыз, әптен пісіреміз. Енді күні кеше тауға салып келдіңіздер. Салып келдік енді. Бүгін жаттығулар ма? Бүгін келіп қапсыздар, ақырын не жаса серуендеп қайтайық, жүріңіздер. Қымбатты көрермендер, сәйгүліктерді мініп серуенге шықтық. Енді ағамыз айтып өтті, бүгін дәл осылай жеңіл жүріспен жүріп шығамыз. Енді қазір менің жанымда тұрған осы сәйгүліктерді тақымдап жүрген, бәйге шауып жүрген шабандоз, есімің? Әлшер. Әлшер деген батыр. Әлшер, қанша уақыт болды атқа шауып жүргеніңе? Мен атқа шауып жүргеніме 6-7 жыл болып қалды. Қанша жастан бастап шабасың? 5-6 жасымнан бастап атқа шауып жүрдім. 5-6. Атқа мініп 9 жасымнан бастап атқа шауды бастадым. Мына қымбатты көрермендер, Әлшер батыр 5 жасынан бастап атқа мінген, тайға мінген, ал 9 жасынан бастап бәйгеге шапқан. Қанша машина ұттың? Бір машина ұттым. Бір машина? Қандай атпен ұттың? Қарақатпен. Қарақатпен ұттың ба? Дінмұхаммед Ахметұлы Қонаев атамыздың 110 жылдығына толуын орайына сәйгілігіміз қарақатпен ұттым. Жалпы қарақаттың шабысы қандай? Сипаттап берші. Қарақаттың шабысы жақсы өте. Ол жеңіл, желпі. Не? Шаппай. Қызуғанды ма? Бас бермей кетпей ма? Анда-санда. Анда-санда деген қашан ол? Кейде шығады да, айдайды, содан кейін ақырын ұстап-ұстап талпаға отырғызып. Содан кейін бір неге бір жарым сондай группқа ғана ат ұстап-ұстап келемін да 500-қаға бұрылған концовка беремін. Төребе ағам қандай кеңес айтады саған бәйгіде? Төребе ағам атты жақсы дене, атқа қара, ат қалай шауып отыр, аттың күшіне қара дейді. Атың жақсы болып отырса концовкада келгенде
Ayda sol çavuş bengerde kırpet dedi. Yende atına kara, atın jaksı bo oturma kara deyip aytadı eken. Atın jaksı bo otkan sen kalay bilesin? Atın özü sezilet. Kayt sezilet? At bomay gele jatsa akırın toktap, at savasan çavamay. Neyse küşü bite bastaydı. Sonan gün barıp küşü bitse aytasın ya? Basın tartı toktatıp olasın. Al eğer küşü barı bulutun bulsa, arğaray? Arğaray çaba berim atların canına. Tebinip kete veresin ba? Ya atların canına koyup, atların canına katarlastırıp olam da. Yende biz baygını sırttan görüyoruz o Alşer. Yende baygı şabu, onun içindeki atmosfera müldün bölük. Ya. Kanday kızıklar bulut baygıda? Baygıda balılar men tanısasız, balıların bärin bileysiz. Arlasıp. Ortuk bulatın gezlerin bulama? Bulat. Tatte bir... Bir jakkeler bolat. Ora somen solarmen töbeles ketesiz anısında. Sodan kiyin qaytadan dostasıp olasız. Ya, kısık betedi. Qaytıp töbelesesindir özün attın basımen alek bolup keletasın qoy. Qamşırsamız o. Biz onu körmeydi ekenbiz. Kuruktun basına barganda töbelesip olasındar ma? Ol andasında bolup qaladı. Qaşan boldu özünde sonday jağday? Üçüncü baygımda ma boldu qo. Sağan tiyisti mi? Tiyisti, tiyisti. Kaytıp tiyisti? Tart deyip, kıstık, kısıp kettik rukka artay. Rukun işine. Bırak savaskan yok biz. Sözben çeşip olduk. Sözben kaytıp çeştin? Koy, anamnau deyip, sodan kiyin tanıştık. Sabırga şakırdın mı? Ya. Mene kımbattı görümünder, Alşer Şabandoz ağıldı jigit degen. Özge Şabandozlar bunu kamışmen ursa, bu, olar da sabırga şakırdı degen. Mene jigit degen osunday bolu gerek. Solay mı? Ya, ya. Ajder, endi bizdin bağdarlamada mınanday sırak bar. Armanın kanday degen. Senin armanın kanday? Armanım çempion bolu, atanamın ümitin aktau. At çavup çempion bolu? At çavup boksıkpa, sportpen aylansıp. Kazakstan'ın ümitin aktap. Boksıka katsasın ba? Ya. Mine kımbattı görümünder, osu vaqtka deyin biz suhbattasqan şabandozlardın köpşilige жалпы атпап бері болсам деген армандарын айтқан еді. Ал бүгінгі шабандоз Әлшер боксшы болсам, олимпиада чемпионы болсам деп армандайды. Әлшер, арманыңа жет. Жалпы рахмет. Атқа міну өзің ұнай ма? Иә. Аттың жанында жүрген өзі бір бөлек. Атқа мінсеңіз денеңіз тынышталып қалады. Дене мүшеңіздің бәрі босап, жақсы болып қаласыз. Sabahın kalay? Sabahım jaksı. Atka senbi, jeksenbi şabasın? Ya. Sabahınğa gelir keltirmeydi? Jok. 4 pen 5ke oqıysın ba? Ya. Azamatsın. Biyıl endi bayı köp bolayın dep tur qoy. Ya. Qancha maşina otsam dep oylap jürsin işten? Bir 10-15 şaqt maşina otsam sol jetkilikti. Biyılğa 10-15 maşina otsan jetkilikti ma? Ya. Otam degen oydamın osında atlarmen jaksı. Mine balanın armanı asqaq. Bir yılın içinde 10-15 maşına otsam deydi. Niyetine, tileğine jet batır. Amin rahmet. Mine. Kazakta men osunday azamattar var da, osunday Alşer sekildi. Jigitler var da, endi bizdin ulttuk önerimiz. Kazaktın ruhu eşkaşan ölmek emes. Alşer, kaşan da attan tüspe. Amin. Sen tek kana biyikten göreyim. Kımbatty körermendir, mine biz takımdak kele jatkan Törebek aganın saygülüktöri biyılgı baygilerge tas tüyün dayın. Aldagı uakta osu tulparlardın şabısın görötün bolamız. Әрине, бәйгінің алды болсын деген тілек бар бізде. Осымен бүгінгі бағдарлама тәмам. Келесі сөз көнше аман болыңыздар.